Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей қайырлы таң бағдарламасы. Бүгін күн жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын, айттарыңыз қабыл болсын деп біз бағдарламамызды бастаймыз. Қанның құрамы негізінен глюкозадан тұрады, ал ас қорыту барысында кез келген көмірсу глюкозаға ыдырайды, ал глюкоза организмге энергия береді. Біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз, балаларымыз тәттіні жақсы көретіні осыдан болса керек, ал бірақ қанты шектен көп жеуге болмайды. Осы бір тәтті ең алғашқы елде белгілі болды екен. Ол қалай пайда болды? Қант жасауды адамдар қалай үйренді? Ол қалай жасалды? Әрине, бұл сұрақтар сені де қызықтырмауы мүмкін емес. Бірақ өзіміз күнде жеп жүрген қанттың тарихын біреу білсе, біреу біле бермес. Шында да Үндістанда есте қалмаған, өте ерте заманнан бергі қант қамысы деп аталатын өсімдіктен тәтті шәрбет жасауды білген. Кейіннен оны өңдеп, қатты қант жасауды да алдымен білген үнділер болыпты. Үндістанның Бенгалия ауданында қант елі деп аталған. Үнділер алғашқында қант жасаудың әдісін құпияда ұстапты. Ол үшін көптеген аңыздар да ойлап тапқан. Соның бірі былай дейді. Қант үнді жеріне разылық ретінде аспаннан қар сияқты ұлпа болып жауыпты. Сондай-ақ оны сиқыршылар ай жаңадан туған кезде оның жерге бағытталғанын мүйізінен алады екен. Шақпақ қантты кім ойлап тапты? Яғни төрт бұрышты үлгідегі шақпақ рафинат қанттың ең бірінші болып чех оқымыстысы Рад Кристоф Яков ойлап тапқан. Ол өзінің ең бірінші 350 түйірден тұратын бір қорап шақпақ қантын әйеліне тарту еткен екен. Бұл 1841 жылы болатын. Содан кейін бас көтермей жұмыс істеп тәжірибесін жалғастырады. Алғашқы шақпақ қанттар сатылымға 1843 жылы шыға бастады. Раттың саудаға шыққан алғашқы шақпақ қанттары бір қорапта 250 түйір болды. Және олар шай қанты деп аталады. Ал сіз білесіз бе? Қанттың орыс тіліндегі сахар сөзі арабтың суккар және санскриттегі саркары атауымен туыстас. Тарих мамандарының айтуынша, Үндістанмен қатар Қытай да қанттың отаны саналады екен. Ал саудаға түскен ең алғашқы қант сатып алған адамның байлығының қандай дәрежеде екендігін көрсететін болған. Бөлмедегі ауаны тазарту үшін ең қолайлы, ең ерекшесі бұл гүлдер. Гүлдер бөлмедегі артық бактерияларды, микробтарды жояды. Сонымен қатар, таңертең ұйықтан тұрған соң терезені ашып қойып, дымқыл шүберекпен еденді жиһаздарды сүртіп шықсаңыздар, бөлмеңіз кең, тап-таза болып шыға келеді. Жаздың аптабында үйдің іші ысып кететіні қалыпты жағдай. Мұндай жағдайда үйде кондиционер болмаса, ауаны қалай ылғалдандыруға болады? Ауа тазартып тұру, яғни күніне 3 мезгіл терезелердің барлығын ашып, 10 минут бойы ауаны тазартып шығыңыз. Немесе арнайы құрал, пульверизатор сатып алуға болады. Су толы табақты батареяның астына қойыңыз. Батареяның бойына бент іліп, бір ұшын табаққа салу керек. Бент суланып, суы буланып ұшып кетеді. Нәтижесінде бөлменің ауасы ылғалданады. Арасында табаққа су құйып толтырып тұруды да ұмытпаңыз. Бөлме өсімдіктерінің жапырақтарындағы судың булануы арқасында ауа жақсы ылғалданады. Ең пайдалысы циперус өсімдігі. Ол неғұрлым үлкен болса, соғұрлым жақсы ылғалдандырады. Циперусты таба алмасаңыз, нефролепис атты өсімдікті алуға болады. Ол тек ылғалдандырып қана қоймай, ауа құрамындағы формальдегид, ксилол мен толол сынды зиянды заттектерді жояды. Сондай-ақ бөлмедегі гүлдерді жиі-жиі салқын сумен сүртіп тұру керек. Арнайы ылғалдандырыштардың дәстүрлі буылы ультрадыбысты және су жуғыш атты түрлері болады. Ондай құрылғыларға дистилденген не фильтрден өткен суды құю керек. Фотосурет өмірдің әр сәтін бейнелейтін естеліктердің жиынтығы. Сондықтан да фотоларыңыз жоғалып қалмасы үшін, әдемі фотоларыңыз көз алдыңызда тұру үшін оны арнайы рамкаға салып қоямыз. Ал рамка туралы білгіңіз келе ме? Бұл туралы біздің келесі видеоматериалдан көріп біле аласыздар. Фотосурет ең алдымен өмірдің әр сәтін бейнелейтін естеліктердің жиынтығы. Сондықтан қызықты әрі қуанышты кезеңдер қашанда көз алдымызда тұру үшін оны арнайы рамкаға орналастырып қоямыз. Осы сәтте сурет пен жиектеменің үйлесімділігі ескерілгені дұрыс. Қазірде фоторамкалардың түрлері өте көп. Олар ағаштан, шыныдан, металдан, күйдірілген тастан жасалған болып бөлінеді. Алдымен бұл затты не үшін алып жатырмыз? Осыны анықтап алған жөн. Қабырғаға іліп немесе үйде қоятын болсаңыз, міндетті түрде өзге заттармен үйлесіп тұруы қажет. Әр мереке қарсаңында жақыныңызды қуантудың түрлері көп. Соның бірі бірге түскен суретті арнайы жиектемеге салып, сыйға тарту болып табылады. Бастысы шын көңілден сыйланса, кімнің де болса көңілін көтерері анық. Құрметті көрермендер, күнделікті тұрмыстағы қолданып жүрген өтіктің дақтарын қалай кетіруге болады? Бұл туралы келесі бейнематериалда.
әрбір үй шаруасындағы әйел үтіктің түбіндегі кез келген дақтың киімді тіктеуге кедергі жасайтынын біледі. Әрине жазылған нұсқауларды толықтай орындап дұрыс күтім жасаса ұзақ қызмет ететіні анық. Алайда майда шүйдетін үйлерді үнемі жадымызда сақтаймыз ба? Затты сатып алғанымызға 2 апта өтпе жатып мұның барлығын ұмытамыз. Артынша жаңа үтік сатып аламыз. Бүлінген үтік киімді күйдіріп дақ түсіреді. Сол себепті оның табағындағы артық заттарды алып тастауымыз керек. Екінші мәселе су сақтайтын орында қақтың жиналуы. Осылайша киімді үтіктеу барысында ақ дақтар түсет, артынша үтік пайдалануға келмейді. Үтікті тазалап тұрмасақ, температураны қадағалайтын тетіктерін істен шығарады. Үтікті қақтан қалай тазартамыз? Бұл үшін тексеруден өткен тәсілді пайдалануға болады. Үтіктің су сақтайтын орнына 25 грамм лимон қышқылы қосылған су құйыңыз. Буды беру тетігін максимум деңгейіне жеткізіп, бірнеше рет бу шығарыңыз. Қақтырып қалған тесіктер ашылуы тиіс. Ашылмаған жағдайда оны әр тесікке шприцтің көмегімен енгізіңіз. Артынша сірке қышқылының көмегімен тазалауға болады. Үтіктің табаны күйіп қалса не істейміз? Бұл жағдайда да сірке қышқылы көмекке келеді. Сірке қышқылын шүберекке құйып, үтіктің табанын сүртіңіз. Табаны толығымен тазаланбайынша осы әдетті бірнеше рет қайталаңыз. Сірке қышқылымен қатар үтік табанын тазалауда ас содасы, сондай-ақ тұзбен де сүртуге болады. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Есептегіш құрал, яғни калькулятордың шығу тарихымен таныс болыңыздар. Күнделікті өмірімізде калькуляторды қолдану тиімді шешім. Әлбетте кейбір амалдарды ойша орындаудың еш қиындығы жоқ. Бірақ 3 не 4 не одан да көп таңбалы сандарды қосып көбейту үшін біраз уақыт керек. Бұл мәселені шешуде бізге адам баласының ойлап тапқан техникалық құралы калькулятор көмектеседі. Егер осыдан 10 жыл бұрын калькулятордың түрі қазіргі пернетақталарға ұқсаған болса, бүгінгі күннің калькуляторы компьютердің операционды жүйесіне орнатылған бағдарлама болып табылады. Ал алғашқы калькулятор түрі қандай болды? Ол неге ұқсайтын? Заманауи калькуляторлардың эволюциясы 17-ші ғасырда шотландиялық математик Джон Неппер логарифмдерді ойлап тапқан кезде басталды. Ол көбейту мен бөлу амалдарын қосу мен алудың бірнеше операциялар арқылы көрнектелген. Тағы бір француз Шарль Ксаву коммерциялық жағдайда өте тиімді калькуляторды 1820 жылы шығарған болатын. Бұдан кейін стиль калькуляторлары мен соммалаушы машиналардың бірнеше түрі пайда болғанмен, олар қолданысқа тиімсіз, қымбат әрі ауыр болғандықтан логарифмдік сызғыштың орнын баса алмайтын. Тіпті Жапония елінде құрастырылған алғашқы транзисторлық калькуляторлардың салмағы 25 келі болды. Калькуляторлар дамуының ең қызықты кезеңі 1958 жылы басталды. Сол кезде ақш тұрғыны Джек Келби алғашқы микрочипті ойлап тауып, оны калькуляторлар мен есептеуіш машиналарда қолдануға болатынына назар аударды. Texas Instruments компаниясының екі инженерімен бірлесе отырып, Джек Келби 1962 жылы алғашқы электронды калькуляторларды құрастырды. 3 жылдан кейін калькулятор бұрынғысынан да жеңілдеп арзанға түсті. Осылайша сатылымға алғашқы калькуляторлар да шыға бастады. Құрметті көрермендер, біздер сіздермен көбелектің түрлерімен бөліскіміз келіп тұр. Және де мынадай бір қағида бар екен. Көбелек кімнің үстіне қонса, сол кісіге үлкен сәттілік әкеледі екен. Көбелектер қабыршақ қанаттылар отрядының екінші атауы. Қабыршақ қанаттылар отрядының негізгі тұқымдастары ақ көбелек, мүр көбелек, түн көбелектері, қан көбелек, көгілдір көбелектер, кәдімгі күйе көбелектері тағы басқа. Көгілдір көбелектер қанатының үстіңгі жағы көгілдір, кейде көк, жасыл, сарғыш қызыл, ал астыңғы жағы көк шулан түсті. Онда ұсақ көше дақтар болады. Қанаттарын жайғанда ұзындығы 20-дан 40 мм-ге дейін жетеді. Мыңға жуық түрі белгілі. Жұлдыз құрттары өсімдік арасында тіршілік етеді. Қазақстанда 9 түрі ұлттық қызыл кітапқа енгізілген. Кәдімгі күйе көбелектерінің қанаттары ұзын және жіңішке болады. Қанатын жайғанда ұзындығы 0.9-1.2 см болады. Бұл тұқымдастардың өкілдері жүннен, теріден жасалған бұйымдарға зиян келтіреді және азық-түлік қорын білдіреді. Негізгі түрлері ішек көбелегі, жиһаз көбелегі, қамбар көбелегі болып бөлінеді. Көбелектердің ең нашар дамыған мүшесі ол көздері. Олардың көру қабілеті өте төмен. Көбелектер кімнің үстіне келіп қонса, сол адамға сәттілік алып келеді деген де түсінік бар. Көбелектердің аяқтары да әлсіз болып келетіндіктен, оларды қолмен ұстауға болмайды. Өйткені адамның саусақтары олар үшін улы болып саналады екен. Олар су, бал және цитрустық жемістермен қоректенеді. Көбелектер бір ай немесе бір жарым ай ғана өмір сүреді екен. Әлем диетологтары сірке суын супер өнім деп отыр.
Ол қартаю процесін тежейді, сонымен қатар бір қорап дәріні алмастыралады екен. Әлем диетологтары сірке суын супер өнім деп отыр. Себебі оның құрамы қартаю процесімен қатерлі ісіктің дамуын тежейтін антиоксиданттарға бай. Бұл жағынан ол бір қобдиша дәрі-дәрмекті алмастыра алады екен. Егер жуынатын бөлмеңіз үнемі таза болсын десеңіз, аптасына бір рет сірке суымен жуып тұрыңыз. Ол үшін 1 литр суға 2 ас қасық сірке қышқылын қосып араластырамыз. Содан кейін қол жуғышпен ракенін ішін жақсылап сүртіп, бір рет шайып жіберсеңіз болған. Ал су ағатын шүмекті қатпаса біраз қасық тұзға, біраз қасық сірке суын құйыңыз. Сосын дайын қоспаны сарғайған жерге жағып, 10-15 минуттан кейін сүртіп алсаңыз болады. Міне жуынатын бөлмені тазарттық. Бір шелек суға бір стақан сірке суын құйып, еденді жуып жақсылап сүртіп шығыңыз. Барлық микроб жойылып, еден жылтырап шыға келеді. Міне осындай сірке суымен еденді жусаңыз, 3-4 күнге дейін тазалыққа бас қатырмайсыз. Үйді тазалағанда сірке суы таптырмас, қоспа, тек мөлшеріне абай болыңыз. Бөлме гүлдері денсаулық кепілі. Ол адам денсаулығына үлкен пайдасын тигізеді екен. Бұл туралы келесі біздің бейнематериалдан көріп біле аласыздар. Ендеше бірге тамашалайық. Гүл өмір, гүл қуаныш, гүл махаббат. Гүл жақсылықтың, бақыттың нышаны іспеттес. Олай дейтініміз гүлді беру арқылы біреуге ақ жарқын көңілімізбен, ыстық ықыласымызды, ілтипатымызбен сыйымызды көрсеткіміз келеді. Бәріміз дерлік қуанышқа, жақсылыққа баратын болсақ, гүл алғымыз келіп тұрады. Ал көшеде қолында шоқ-шоқ гүлі бар адамды көрсек, туған күнге, тойға бара жатыр деген ой өзінен өзі санаға сарп ете қалады. Психологтар гүлдермен гүлді ортаның адамға әсері туралы да айтады. Олар көңілді жайландыруға, ойды демалдыруға таптырмас құрал болса керек. Әсіресе санаға кіріп алған тынымсыз ойлардан арылту мен жүрек жарасын емдеуге шебер. Қаптаған гүлдер арасында демалу, ұзақ жүру, кәріліктің алдын алып, тыныс алу жолдарында кезігетін кейбір ауруларды емдейді дейді мамандар. Қаламызда көлік күн санап артып жатыр. Биологтардың пікіріне сүйенсек, қала аумағында өсетін жасыл желек бойынша атмосфераға бөлініп жатқан лас ауаның тең жартысын сіңіреді. Бұның өзі гүлдердің ауа реттеуші екендігін тағы бір мәрте дәлел. Сол себептен де еліміздің шаһарларында жыл сайын көшелерге гүл егу жолға қойылған. Гүлдің өзі өз алдына әдемі десе де, оны түс үйлесімімен, бой сәйкестігімен үйлестіре егу әдеміліктің үстіне әдемілік стимулейді. Жол жиектеріне, көше құтыларына, гүлзарларға егілген, дестеленген гүлдер елітіп әкетеді. Негізінде гүлді егуден оны күту маңыздырақ. Мәселен, кейбір гүлдер суды бойына, жапырақтарына тез сіңгіргіш келсе, басқалары суды тамырында ұстап, шөлге төзімді болады. Әдетте суару жұмыстары кезек-кезек күнде орын алатын көрінеді. Ал артық шөптерді жылу, гүлдің маңайын тазарту жұмыстары нағыз шеберлікпен уақытты қажет ететініз. Құрметті көрермендер, бізге бүгінге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен дүйсенбіге дейін қоштасамын. Көріскенше, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай ағайын. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Бәрі-бәрі-бәрі жақсы болады. Атағы тар жүрек сендеп солады. Көңілің жүре-жүре-жүре толады. Бәрі-бәрі-бәрі жақсы болады.
деп соғады.